Европада фермерлердің ереулі супермаркеттерде азық-түлік тапшылығына әкеп соқты. Бельгияда шаруалар ірі трассаларды жауып, жүк таситын көліктердің азық-түлік қоймаларына баруына кедергі келтірді. Салдарынан супермаркеттердің тауар қоры түгесіліп, сөрелері бос тұр. Тұрғындар жемшіде көкөніс өнімдерімен сусын сатып ала алмай дал болуда. Сатушылар дүкен қоры мен сөрелерді толтыруға тағы 2-3 апта уақыт қажет екенін айтады. Бейбіт заманда дүкен сөресі бостырған сұмдық қой, бір емес 4 дүкенге бардым. Көкөніші қашан келетін білмейміз дейді. Фермерлер үкіметке ерегісіп, өздерінің азық-түлік тарату қоймаларын ашпай отыр. Егер алған беттерінен қайтпайтын болса, біз оларды сотқа береміз.